Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде пайғамбарымызға намаз оқы және құрбан шал деп әмір етіп, құрбан шалудың өжіптігін білдірген. Пайғамбарымыз адам баласы құрбан айт күнінде құрбан шалудан да сүйікті басқа іспен Аллаға жақындаған емес деп сүйіншілеген. Құрбан айт күні әдемі киініп, туыстарға зират жасап, балаларға сыйлық үлестіріп, жақсы сөз сөйлеген абзал. Құрбан ретінде шалынатын қой немесе ешкі кем дегенде 1 жасар, сиыр 2 жасар, түйе 5 жасар болу керек. Қой немесе ешкіні бір адам құрбандыққа шалады, ал сиыр немесе түйені бір адамның немесе 7 адамның бірігіп шалуына болады. Құрбандыққа шалынған малдың еті 3-ке бөлінеді. Бірі құрбан шалушының отбасына, екінші бөлігі туған-туыс көршілеріне, үшінші бөлігі кедей мұқтаж жандарға беріледі. Қасиетті құрбан айт мерекесі еліміз бен жерімізге, отбасымызға береке бірлігі келсін.